қазақ сөзге тоқтаған сөз қадырын білген қалық. талай дау жанжалды бір ауыз сөзбен түйіндеген талай тентекті бір ауыз сөзбен тезге салған едік ал қазірше қазіргі қоғамда қазақ сөзінің қадыры қалды ма біз бұл сұрақтың жауабын елу ә, жылдан астам сахнада жүрген ағамыз асқар наймантаевтан сұрағалы отырмыз студиямызға қош келдіңіз қонағымыз ә, актер режиссер сатирик қазақстанның еңбек сіңірген асқараға сонымен қазіргі қоғамда сөздің қадірі қалды ма қазақ астарлы ойды түсінеме енді ә, бәріне бірден топырақ шашып жібермейік түсінетіндер де бар сол сөзіңді ұғатын адамды іздеп барып сөйлесетін кезің де болады ә, сөзіңді түсінгенге айтқың келіп тұрады бар енді олар санаулы ола. бірақ жалпы былай ә, сөз ұқпайтындар көбейді сөзді астарын түсінген емес біздерде мынау патриоттық сезіммен мұхтар шаханов ағамыздың артынан еріп қазақпен қазақ қазақша сөйлессін деген әңгімені жұрт орысша сөйлемеу деп түсініп жүр мен оны керісінше түсінемін қазақпен қазақ қазақша түсініспейді қазір ол орысша тілі шықпағандарға кінә жоқ ауылда өскен өмірі орыс көрмеген баланың өзі күрделі құрмалас сөйлем айтсаң саған түсінбей бәйдіреіп қарайтын заман болды қазір ра ол ана сенің айтып жатқан дүниеңді түсіне алмай ар жағына қорыта алмай жетпей қалады мына біздердің айтқан әзілдерге қазір бұл жұрт көп күле бермейді біз өзімізді де, күлдіреміз деп сахнаға шыққан емеспіз сахнаға актер кәсіби актер күлдіремін жылатам деп шықпайды қазір өнердің бағасын солай беретін өзі, өзі ө, көрнекті азаматтар пайда болды талғам талғамы солай өздері құдай сымасын ел қараған жұрт барып анау сахнадағы дүние қалай болды десем, ой жыладық дейді бұл өнердің солдың берген үлкен бағасы болмаса өліп күлдік дейді бітті одан басқа оның беретін бағасы жоқ ал өзі күлкі дегеннің өзі бірден дарылдатып күлдірмеуі керек ол міндет емес ол әжуа әзіл қазір қиын жері мына мен мазақ өнерге айналды ол өнер емес ол бір астыртын болмаса екі адам кездескен кезде бір құрдастар кездескен кезде өзара бірін бірі мазақ қылатын, айтатын орны болады әжуа мен мазақ сахнаға шығатын дүние емес біз қазір әжуа мен мазақты өнер деп қабылдап соған күліп жүрміз Сөзді әжуаға сөзді мазаққа содан кейін әдепсіз бәдік сөзге қол шапалақтайтын болдық отбасы ошақ қасындағы өт... әңгімелер ол, ол, ол жоқ ол, ол ғана емес отбасы ошақ қасы дегенің мүлде не біз жоғарғы деңгейдегі кәдімгі көзі қарақты деген көрерменіміздің өзінің кейдегі өнерге беретін бағасы сондай мен өзім жаға ұстап таң мынау қазіргі әзілдерді көріп отырғанда біздер көп нәрсесіне күле бермейміз ал сосын сол экран күліп отырған көрерменді көрсетеді ғой сонда осы біз бәріміз аузына қарап отырған азаматтар шиегі қатып күліп отырғанды да ойлаймын не менің күлкі түсінетін қадірім кетіп қалған не мыналардың тақырыбы осы болған ба деп ол, ол отбасы ошаққасын айтып жүрген азаматтар емес қазір осы өздеріне сөз беріп мына менің орнымда отырып көсем сөйлейтін азаматтар бар олар да сол өнердің қадірін жаңағындай бағалайтын болды бұның барлығы асқар аға талғамнан келіп шықпай ма талғам ғой талғам та а, талғамды да, қалыптастыратын орта қоғам орта қоғам сол қоғамға сол өздерінің талғамындағы адамдарды жинап алады да сосын жаңағындай салмақтырақ әңгіме айтатын болсаң ыыы ә... әзілдің орнына сатира айта бастасаң сен не халық жаусың не оппозиционерсің бізге берілетін баға сол ой мынау өкіметті сынайды екен мына билікті сынайды екен біздің сөзімізді керісінше өздеріне қарсы жауып қабыл, қабылдайды ондай емес бізде бір өмірдің бір ащы бір нәрсесін тұздықтап кейде айта саламыз мен мына фейeбoк әлемінде өзім жазғандарыма былшыл деп ат қойып қойғамын өйткені ө, бізді сөйтіп қабылдайды ән үйде де айтып жүрген бешара ғой бұл немене былшылдап отыр деп содан кейін ал олай болса былшыл болса былшыл болсын сендердікі ақ сөз болсын дедім да мен өзімнің кез келген шимайымның артында бұлбылшыл ғой дей саламын асқар <рек> аға ә, әкелердің әңгімесі хабарының негізгі өзегі ұрпақ тәрбиесі қоғам тәрбиесі ә, біз бұның барлығын отбасынан бастау керек деп жатамыз мына ә, сіздің жан ұшыра еңбектеніп жүргеніңізді қазіргі кезде көріп отырмыз сол ортаны елді қоғамды театр арқылы тәрбиелемекке ниеттеніп жүрсіз қаншалықты театрға сұраныс бар аға бар бұл ө, театрған емес жалпы кез келген сахналық өнердің шынайы болғаны шындығы болғаны оның сұранысы бар шын теңір төгілсе димаштың әні де мінекей шын еңбек фонограмма емес жалған дауыс емес танысының арқасында шыққан бал емес көкесінің ақшасымен шыққан бал емес өн, шын еңбекпен шықты міне сұраныс пайда болды а сол сияқты шын терлеген маңдай терің төгілген дүние көрініп тұрады сахнаға шыққаныңда соның өзі сұранысы болады пайда болады мынау қазір мынау қазір ой қазіргі біздің заман бұндайға көнмейі мынандай жасаңыз мынау жаңа формат іздеп жатырмыз қазіргі заманның өзі өтірік өтірік айналайын шын жан терең болса адам біздің не ұлттық аспаптарымыздың ішінен қобызды тек бір түсінетін ғана адам ғана тыңдайды деп көзқарас бар иә солай ғой ал сол қобызды тамаша ойнайтын болса жаңағы секең деген дүниені тыңдап отырған адамда көңіл бөліп мынау керемет аспап екен ғой деген мен өз көзіммен көрдім сондай баланың қобызына таң тамсанып отырған адам демек шын тер төгілген шын шынайы еңбек көрініп тұрғанда оның барлығына сұраныс болады және ол әрине театр тәрбиелемейді театр жаңа өзің айтқандай дұрыс айтасың күш қозғау салуымыз мүмкін ал енді ол қозғаушы күште қозғауш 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 адалдық болмаса шындық болмаса ол не қозғаушыш күшті болып не тәрбие берді теккен төрің текке болмаса басқа теккен төрің текке кетеді рас айтасың болмайды сұраныс бар абайдың құнанбай әкесіне айтатын бір сөзі бар екен mm -hmm. кезінде қазақ қой секілді болды оны жалғыз қойшы әйттесе десе өргізіп шайттесе десе жусататын mm -hmm. кейін келе, -келе түйе секілді болды бір жақ шетіне тас лақтырсаң бадырайып тұрып қарап сол бағытына қарай жүретін қазіргі кезде қазақ жылқы секілді дейді оны ақ қар көк мұзда жеңін жастық етегін шапан төсек жастанып жүрген жылқышы ғана бағалады mm -hmm шындап келген кезде бұл теңеуді өнер адамдарына да айтуға болады кезінде бірлі жараң бірлі сарың ә, театрлар бар еді жаңағы оның ішінде әзіл ысқақ театрлары бар еді қазір олар өте көп әр жерде әртүрлі әдіс айламен нан тауып жүр кейбіреулер көрерменнің көңілінен шығып жатыр кейбіреулер арзан күлкіге ғана қарқ қылып жатыр көңіліңіз ауыра ма осындайға қандай содан кейін ә, жаңағы арзан күлкінің төңірегінен айтып өтіп кетейік өзі өкінішке орай жаңа басында мен айттым ғой соған күліп отырған біздің ақылды азаматтар да бар ғой сондай көрермені болғаннан кейін ол өнерде өмір сүреді өйткені сұраушысы бар Үху. жаңа баста мен ашып жатқан нарынқол халық театры мына қара халық театрының да сұраушысы бар екен деп бі дәлелдеп жатырмын жаңағы арзан күлкінің әдепсіз күлкінің ойын білмеген бала шешесінің етегін көтеріп ойнайды деген күлкінің көрермені бар өкінішті жері сол мен өніші. мен өнер өнердегі шығып жүргендерге бір күйінсем соның күліп отырған керемет ақылды көрермені бар екеніне екі күйінемін ол одан да жаман нәрсе солар бармай қойса аяқ астынан бір патриот болып жерін толтырып тастайды мынау не масқара мынаны кім көреді мынау аналарға сеніп қаламын шынында да мынадар өнерді түсінеді екен ғой деп ертесі күні дәл өзі жамандаған өнерді өзі көріп залда қол шапалақтап отырады мына желідегі жалған патриоттық желідегі жалған шешендік осы кереметтердің барлығы бізде қазір сол диван батыр деген сияқты желіде ғана өмір сүретін болып жүрміз бетпе бет әңгімеге келген кезде ең болмаса мінекей осы кешелі бер бүкіл жарты қазақстан нарынқол халық театрының ашылған қара дала театрының қозғалысына маған құттықтап айтып жатқандар көп жеме жемге келгенде осының өзін мен бір үлкен дүниені ашып бүкіл өкіметтің бәр ақшасын сол жаққа тартып алған сияқты іштері үш күйіп ішіне қыл сыймай бедірейіп не айтарын білмей ішінен сыздап отырғандар да бар Ө, бұл өзі ашып тастады өзі біраз адамдарды мен ә, таныдым біраз досымды таныдым біраз тілекшімді таныдым еде қайдан білсін жоқ жерден театр ашылып ол халық театрына әлі штат берілген жоқ ол келесі сат екен оның адамдардың бәрін ең жұмыспен қамту мен сол сатымен жүріп жаты келіп жатқан дүние екенін түсініп жатқан жоқпын о бәлен миллион өкімет бөледі бұған бәлен миллионды театрды ашты бұл енді үкіметтің өстіп ойбуй көреалаушыық сол әңгімені де төңірегімде жүріп жатыр мінекей адам пенде бар жерде оның бәрі қатар жүреді құтылмайсың амал жоқ оған да рахмет иә жарайды күлкімен тәрбиелей аламыз ба о күлкімен тәрбиелеп көрдік қой тәрбиелеуге енді жаңағы театр тәрбиелемейді деген сияқты ол үнемі бір тәрбиелі құралы болып кете алмайды бір қозғаушысы болуы мүмкін мүмкін бір ой түрткі болуы мүмкін тек қана күлкімен тәрбиелеп күлкімен адам болғызамын деген кезінде мынау ресейдің атақты әзілкеш актері аркадий райкин өмірінің соңғы кезінде жаңаы мания величия дейді сонымен ауырып ол кісі соған қатты сеніп кеткен екен өйткені mm -hmm. сол кездегі адамдардың бір адалдығы ма олар да анау компартияның цк ға брежневке хат жазбай райкинге көрермен жаза бастаған ғой mm -hmm. сіз сахнада көптеген әділетсіздіктерді айтып жатсыздар біздің ауылда осындай бар мынандай бар осыны айтыңызшы түзелсін сондай әділетсіздіктен хат ала берген кезде ол кісі соған сенген екен менің аузымнан шықса мыналар түзеледі деп ол кісі сондай кішкене сәл пәл ауытқуда болған амал жоқ одан түзелмейді бірақ халық сенеді жаңағы айтып отырмын ғой кішкентай өзі көріп жүрген шындықты біз сатираның әзілдің тіліне бұрып айтқанымызда біз одан шешендеу айтқан сияқты боламыз да біздің сөзіміз үкіметке тезірек жетеді ау деп содан бізге бір сенім артады біз сана, ана жақпен халықтың арасында бір көпір сияқты пайдаланады бірақ бізді де ұғып жатқан билік жоқ ол жердегілер де жаңағы арзан күлкіге қол шапалақтап отырған көкелер де толып отыр бұрындары деймін де мынау өзіміз журналистика саласында жүрміз ғой бұрынғы кезде газетке жаңағы сыни мақала шықса mm -hmm. телеарнаға сын шықса немесе жаңағындай тамашаның төрінен осындай осындай сынды меңзесе ертесінде шара қабылданатын еді қазіргі кезде бәрі далаға айтылып жатқандай бәрі текке айтылып жатқан дүние тамашаның мен өз басымнан өткен тамашаның сахнасынан айтылып орындалып және содан үркіп, қатты үркіп шоши біздің өзімізге шоши қараған дүние алматыдағы орталық мешіттің бітуі иә иә міне ұлан рәтбек қажыны пародия жасап мешіт қашан бітеді деп мен сұрай берем, ол әңгімені басқа жаққа ындар сол кезде қалалық әкімшіліктің кез келген отырысы жігіттер айтып келеді күндегі жиналысы мешіттің төңірегінде ә, ей ана бәлелер тағы да айтады ана тамашадан айып жүрмесінші біздерге сөйтіп айтып сосын енді адамбыз ғой жұма сайын мешітке бара қалсақ ішінде жүргендер шапанын ауыстырып киіп басқаша болып келіп отырып намаз оқи бастады міне олардың өзінде жасандылық пайда болды біз мен біз сондай әсер еткенімізге мен сол кезде жаға ұстап одан кейін дәл сондай қорытынды беретін үлкен әлеуметтік қозғалыс жасап құрылысты мешіттің құрылысы сол кезде жылдам жүріп кетті бітті сол үлкен түрткі болды дәл сондай нәтижесі бар еді деңіңізші бол нәтижесі болды әлі тұр мінекей мен оны айта аламын мешіт тұр міне и ә. уақытысын жылдам бітті бірақ қазіргі айтып жатқан сөздеріміздің нәтижесі жоқтығынан ба сөздің қадірі қалмады қады, ма депсо солай ғой нәтижесі жоқ сонан кейін сенің сөзіңді ешкім сөздеп жатқан жоқ жұрт бізге әлі де сеніп айтады телевизордан айт телевизорден айтқанның өзінде де құны кетті бұрын телевизорге сенетінбіз а айт, телевизор айтты ма болды жаңбыр жауады десе жаңбыр жауады қар жауады десе қар жауады ақ десе ақ қарғыс қара деген қарғыс болып тұратын телевизор ол да құрыды ара журналның бетіне шыққан адам ертесінде сол жердің адамдарына есебі келетін сіздің мақалаңызда мынадам жұмысынан алдында мынаған сөгіс берілді деп ол да жоқ әйтеуір далаға кеткен сөз айтып жатырмыз мына сатириктердің арасында бір сөз бар Ша, шын сатириктің бағасы өз еліндегі бағасы елден қуылуы дейді бізде елден қуылған сатирик жоқ демек біз қайсымыз мықты сатирик болғанбыз жоқ не біздің сатирамызды елден қуылатындай дүние деп қабылдайтын адам пайда болған жоқ ана жақта өте ауыр сөз екен негізі біздің хабарымыз енді мына әкелердің әңгімесі ғой жалпы мына өнер саласында жүрген әкелеріміз соңғы кезде бүйтіп қарап отырсақ енді бәрі бірдей демей ақ бірақ көбі ұсақталып кеткендей көрінеді бар ондай мынау өмірдің өзі өзі мынау нарық қалай келгеннен бастап өзі тиын қуып кеттік па басқа нәрсе болды ма әкелер ұсақтанды мен өзім әке тәрбиесін шеше тәрбиесін көріп театрда өстім театрда ержеттім мен барлық жұртқа айтамын менің театрдағы өмірім мен өмірім б құрдас биыл міне атта елу жыл болды мен жүрегімнен тү астап қырқымнан шықпай сахнаға шыққанмн сол туылған жерімде әлі жүрмін сол мен шешемнің тәрбиесімен осы өнер қалды мен сол жерде жүріп қалдым ал өзім ұлым мен қызымды әке болып көңіл бөліп тәрбиелей алған әкемін мен жұрт құсап мақтанып ауыз толтырып айтпаймын ә, менің құрдастарым бар баламды өстіп тәрбиелеп жатырмын балаға анадай айту керек былай айту керек деп құдай сана берсін алдымен балаға және мынау аумалы төкпелі заман болып коммунизм құрап одан капитализм басталды ма буржуазия феодализм басталды ма қай жерінде жүргенімізді білмей ауылдың бәрі тентіреп қалаға көшіп әйелдердің бәрі ала дорба асып бүкіл баласын да байын да өзі асырап кеткен заман біз тамашаның сахнасында мына айлықтан келесі айлыққа қалай барайық деп костюм шалбар алған кезім болды айлықтың орнына сұр костюм шалбар өзі бір размер үлкен болды сенің айлығың сол күріш алып концертті бір мәшине жүгірі бір өгізге концерт қойып оны сата алмай бөліп алып деңіз бөліп алып оны кімге беріп міне сондай заманды басымыздан өткіздік біз сөйтіп тентіреп жүргенде балаларымыз бір күні қарасам балам өзімдей болып қалыпты сол заматта мен қазір мына жерге келіп алып сенің алдыңда мен керемет атақты әртіспін ел таныған адам мен де баламды өсіп тәрбиееп өтірік айта алмаймын бала тәрбиесімен анасы айналысты шынайлығыңыз үшін рахмет аға иә біз сол уақыттың бәрін жаңағындай тентіреп жүріп өнерге жұмсадық өнерге жұмсадық сонымен өтіп кетті уақыт балаларға құдайдың өзі сана берді қызым қалада оқуын бітіріп жұмыс жасап жатыр ұлым шетелде амстердам қаласында жұмыс істейді оқуын бітірген it маманы содан кейін өзі оқу бітірген жылы жан жақтан өзіне ұсыныс келіп сол жаққа алып кетті де сонымен міне үш жылдай балам сол шетелде тұрады қазіргі кезде өздеріңізд үгіттеп жатқан шығар шетелге көшейік жоқ ол ондай немесі жоқ мен өзі ана әлемді ананы мынаны көрсетіп келейік деп шешесін шақырып алып көрсетіп жатыр біздің де ол шетелге көше қоятын көріп жүрген шетеліміз көше қоятын ойымыз жоқ шетелге кетемін десем нарынқолдың театрын барып қайтып ашып нен бар дұрыс қой енді сонымен әлі де өз отанымыздай өз елімізде жүреміз ғой сол айтайын дегенім жаңаы бала тәрбиесінен болып кетті ғой сондықтан қазір мен кез келген өз замандас әкелерді де өнерде жүргендерін жаңағы өзің айтқандай сен былайсың бұлай, былайсың деп айта алмаймын аға осы өнерде... өнерде жүрген адамдардың айналасында әңгіме де көп жүреді ғой елдің алдында жүргендіктен де шығар деп ойлаймын иә yeah. бірақ мына еркекке тән емес қылықтар көп болады дейді жаңағы біреудің mm. артынан сөйлейтін көре алмаушылық басқа басқа yeah. неге менің әріптестерім кейде менің кейбір сөздерімді ы жақтырмай қалады деген сияқты мен кейде біздің мына актерлік мамандықты қатын қылықты мамандық деймін біреуге ұнағысы кеп тұратын деп соны мен әріптестерім намыстарына келіп қойса йтс енді де айналайын сахнаға ұнасам деп шығамыз бір ауыз сөз айтсаң да ойбай қазір тіпті сәнге айналды оқу білім дәрежесі өзінің мынау санасының бәрі сенен төмен болып тұрса да шіреп тұрған әкім бар әкімге жағынбасадып әртіс болса екен дейтін заман болды әйтеуір мен құқсап қарны қампип мойнында болып мынау кім ойбай әкім мынау депутат десе болды соған жағынатын біз біреуге ұнап қалу үшін сол қатын қылықты мамандықтың адамымыз ғой деймін бәрін бүлдіргенбіз содан кейін дейін енді біздің бала көретін болса не болады өнерде тәуелсіздік жоқ қой аға мейлі ғой бірақ сол сол қылығың өнеріңді ұнатуға тырыс өмірде ұнауға не керек бар мені құдайға шүкір міне өзжеріңде халық экрандағы асқарды ғана біледі е мына соңғы мынау айналысып жатқан менің бүкіл режиссерлығым менің ұстаздығым мына қазіргі айналысып жатқан мынау жұмысым театр ашып жоқ жерден бірнәрсе жатқанда әлеуметтік желіні оқыған адамдар өздерің сияқты оқып жүрген азаматтар болмаса басқа халық мені анекдот айтып жүрген әртіс ретінде ғана біледі ертең мен сен мені өстіп ағамыз осындай құрметті адаме түсінбейді түсін сенбейді анекдот айтып жүрген адам неменесін төрге отырғызып қойған көрсіңб бізд деңгейіміз сол олар менің өнерімді ғана білді жетті өнерді жаңағындай қылықпен жұмыс еткізуге болады өмірде айналайын балаңның алдында ұят болмас үшін қоғамның алдында қоғамның алдында ұят болмас үшін өзіңнің бір ұстанымыңды ұстап сөйле еркек болатын жерде еркек болу керек ұнамайтын нәрсені ұнамайды деп айту айты керек біз революция жасап кететін күшіміз жоқ бізді. біздің біздің артымыздан ере қоятын халық та жоқ шығар бірақ арың жүзің таза болу керек қой мен сол үшін сатирикпін мен сол үшін кейде біреуді қыршып аламын кейде біреу шымшып аламын жазамын дегенмен сіздер топ бастап жүрген серкесіздер асқар аға өнердің адамы елдің алдында жүрген адам сондықтан олардың сөзінде салмақ болу керек әзілінде зіл болу керек әрине ол болу керек елдің алдында жүрімін екен деп кейде біздерді өздерің сияқты жігіттер мақтап аға сіз осындайсыз аға сіз осындайсыз деп біз әлі біз әлі жетемаоған биіктікке апарып тастайсыңдар да біздің әріптестеріміздің көбі соған сеніп қалып сол образға кіріп кетіп шыға алмай қалып жүргендер бар ол да қорқыныш ақылды сөзді мен сияқты айтып оны да халық тыңдап ол одан сайын о шешенденіп кіш одан сайын көсемденіп содан сол образдан шыға оанкейін күнде он күнде қалжыңдап жүрген азамат ертесінде өй деп әдеттегі қалжыңыңды айтып қалсаң не болды жасымыз келді ғой бізге ел деген өсіп қарайды біз қазір ел ағасына келген адамбыз ел ағасы болған жастамыз ел ағасы деп сен өзің айтпа сені айтсын міне ә. альпачинаның жазынып қойыпсыңдар ғой өзіңіз туралы айтуға асықпаңыз сіз туралы әңгіме сіз кеткен соң болсын дейді қандай әдемі ел ағасын сен қойма орныңа жүре бер өстіп қалжыңдасатын адаммен қалжыңдас ұрысатыңмен ұрыс жылысатыңмен жұлыс темекші өзгерме сол өз болмысыңда қал дей тұрғанмен енді таласқым келеді асқар енді мына ұрпақ тәрбиелегенде қоғам тәрбиелегенде алдымен қазақ аталы сөзге тоқтайды ғой әрине дегенмен де аталы сөзді айтады екен деп жасанды А жасанды болып жасанды данышпандыққа кіріп кетпеу керек қой оған өзің сеніп қалма аузыңда бар сөз жоғалмайды санаңда бар дүние өзің оқыған білімің ешқайда қашып кетпейді ал енді мінезді өзгертіп жіберіп аяқ астынан өмір бойы елу жыл міне елу бес жыл болып келген асқар ертең сен мені ел ағасысың дегеннен кейін болды басқа біреу болы бол, мен менімен абайлап сөйлесіңдер айналайын мен ел ағасымын деп отырсам не дейсің ғой мына ағам кеше менің хабарымда бұлшылдап отыр еді бүгін не болып қалған дейсің ғой оның керек қ дей тұрғанмен аға сіздің сол әлеуметтік желіде жазып жүрген бұлшылдарыңыздың ішінде ә, шындық көп <laughs> сіз оны бұлшыл санарсыз мүмкін әдейіге қойған шығарсыз бірақ қоғамның көрінісі бар иә ана кім ермұрат бапи әлеуметтік желіде жазып қойыпты бұны деп жүрген адамның өзі былсыл деп соны айтамын онда өзім ғой енді ыдп жүргендер асқар аға жаңа енді шындығыңызды айтып жатсыз ғой бала тәрбиесімен айналыса алмадым mm -hmm. деп сіздің шаңырақтағы ә, тізгіннің тұтқасы кімде енді ол біз бір бәсеке жасап тұратын адамдар емеспіз содан кейін бір қызық жері кез келген жанұяда сондай бір қалжың бар ғой иә әр семьяның өзінде ой мынау кісі ғой деп отырасың болмаса анау дейді болмаса керісінше мен ғой дегенде анау мойындамай отырады біздің үйде сол қалжың жоқ біз сөйтіп қалжыңдаспаппыз сол деңгейде әңгімелеспеппіз өткенде бір шай ішіп отырып мүмкін ол деңгейі төмен әңгіме шығар шындапс мен соны ойладым да осы біз үйде ей кім кімнің айтқаны заң деген әңгіме туралы қалжың айтпаппыз ғой деп ойладым сосын осыны өзім әйеліме айттым осы анау біздің құрдастарымыз замандастарымыз көзімізше қалжыңдасып отырады иә ой сен болмасаң дейді болмаса анау айтады мен болмасам бұ қайтер еді өсіп кетер еді деген әңгімелер жанымызда айтып отырады да сосын айттым осы сен екеуміз неге сондай әңгіме айтпағанбыз деп енді айтса қызық емес сияқты бәрі өтіп кетті ғой деп біз үйде ондай әңгіме болмапты біз содан тек модадан қалып қойыппыз дәл сол осы тақырып өнінде ал енді тізгін тізгін кімнің қолында тізгін жаңағындай тентіреп жүрген кезде әрине шешесінің қолында болды менің әйелім қолында болды балаларды сол оқытты сол тәрбие сол күйінде мен әртіс болып қаңғып сандалып жүрдім бірақ әке сөзі жерде қалған жоқ әке сөзі жезде қалған жоқ әкелерің осылай деді әкелеріңсіз шай ішпеңдер деген кішкене мен өзім көңіл аудара бермейтін бірақ шешесінің орнатып қойған тәртібінің үйде бар екенін сездім бір күн келсем осы қолдарын табаққа созбай отыр ей тамақ жей бермейсіңдер ма десем жоқ айтылған тапсырма бар екен соған олар үйренген екен мен оның өзім өз үйімдегі жүріп жатқан тәртіпті өзім кеш байқадым содан сол әкелерің өссін деп содан кейін әкелерің жұмысқа кетеді осындай кеш келеді ғой анаусын дайындап қой мынаусын дайындап қой мен өзім істемеген бірақ шешелердің үсті осы әкенің рөлін алдыға қойып болған тәртіп үйде бар екен демек соны орнатқан адам әлі Өзің ақылы ғой бізді әлі тізгін ұстап отыр ғой деп ойлаймын енді <рек> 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 бұйыртса немерелі боласыз бұйырса ә, арман осы <рек> бала тәрбиесіндегі жіберген мүмкін сол бір бос кеңістіктің орнын немеремен толтырасыз ғой ол ол бүкіл қазақтың ісі сол менікі емес барлығы немереге жабысып шыға келеді ғой ой балабақ қалмайсың алмайсың анау мынау неге ана балаға дейін мен ана бір өзің сияқты бір тілші сұрады бала тәрбиелеп өсіп көрдіңіз ба балаға соны айттым айналайын мен оған дейін балалы болып көрмеппін сондықтан тәрбие жоқ деді мен сонымен бірге өстім әке болу қалай болатын балаң болғаны қалай болар екен деп сөйті жүргенде өсіп кетіпті ол Uh -huh. енді қазір академикпін енді немерені бүйту керек сөйтіу бүкіл қазақ солай бүкіл қазақ өз баласына қателесіп те тәрбие беріп көрді сабап та көрді шымшып та ті көрді тістеп те ті көрді оспан қанша айтқан әлгі ақырын ауыртпай тістеп алдым деген сияқты сөйтіп, сөйтіп көрді енді немереге бәріміз академикпіз бәріміз дайынбыз ой қадыр кім біледі алдында баптап отырмын кім біледі олар олар іштен оқып туу мүмкін ғой иә дәл солай мына өнердің, өнердің жолы ауыр жол деп жатады ғой өнердің жолы ауыр жол бала шағасына жаңағы өнерде жүрген ағаларымыз ақыл айтып жатады менің тілімді алсаң осы өнерге барма оған да, жаңағы қыз бала шыдамайды деп жалпы мына өнер одан бөлек өмірдің басқа салаларына қыз балалардың көптеп араласып кетуіне қалай қарайсыз жалпы өнер жағына келетін болсақ менің қызым да ұлым да таңдаған жоқ қызық жері өзі атадан балаға келе жатқан дүние менімен тоқтап тұр әзірше шықпаса менің атам да өнер адамы болған әкем де шешем де болды мен болдым сосын меніңден туғандар да өсетін болса дедім де да, өзім жағдайымды ойлап мен қарсы болмауға іштей шешім қабылдап жүргемін қой тоқтатып қайтемін деп ә. бірақ қызық жері мен күтпегенім болды қыз да ұл да оны қалаған жоқ ал енді жаңағы қыз балалардың басқа салаға айналып кетті өйті дегенне біздер әлгі үрке қарамайтын қоғамда өмір сүрдік қой мен соның барлығы маған бір асақатты қатты бір әсер қоймайды себебі біз адамдан бір бірнеше есе үлкен косюмсотты айдаған кәмшат дөненбаева деген апамызды көрдік сондықтан әйелдің орны ол емес дейтін болатын болса мен ғана емес и зымыранға да мінгіздік иә зымыранға деп космосқа ұшып барған әйелдерді де көрдік та содан кейін біз сол қоғамда болғаннан кейін қазір әйелдер бірдемені тізгін ұстап жатыр десе сол бір қалыпты жағдай болады да қояды ғой қайта барар қай дейсің дегенмен отырамыз байтал шауып бәйге алмас деген қазекеңнің мақалы ол дәл анау таққа отыра қалды анау мынау қызметке бола қалды деген кезге берілген баға емес ол өзі шабады талай бәйгені алған байтал бар шабады содан кейін бәйгеге жеткенше уақыт бар ғой әлі иә содан кейін қыбаға, бағасын берейік бәйге алды ма алмады ма әзірше отырды оның қорытындысы онан кейін шығы үйдегі жеңгей де өнерде ма жоқ өнерде емес бірақ енді оныкі де өзінше өнер ол тігінші мына технологиялық университетті бітірген содан қазір сол жүргенов академиясында мына театр киімдерін тігетін сол кафедрада сабақ береді өзіңізбен бірге сахнада жүретін болса бала шағаның тәрбиесімен кім айналысар еді ондаағ hey, e, иә сол ғой соны әйтеуір сахнада жүрмейтін адамның кез болғанда өзім тәуба деймін сол жағынан біз мына қазіргі тәрбиеде кетіп жатқан ағаттықтарды өзіңізге дейін болған талай қонақ ағаларымыз айтатын да сол әйелдерге көп тізгінді беріп қойғаннан үйде әкенің сесінен гөрі шешенің даусы басымырақ шыққаннан ол даәрине ол да бар ғой мынау біз әлгі сахнадан көрсетеміз ғой әр ұлттың балаларының көшедегі қимыл өмірдегі дүниесінің барлығын не көрініп тұрады мынау айналып кетейін мына орыс халқының балаларының барлығы да ұн, жаңағы үйленгенде ата енесінің қолына барып тұруы әйелдің соңынан кетуінің барлығы ол үйде әкенің қанша мінезі болып жатса да тәрбиенің сол жақта екенін көрсетіп тұрады hmm. болды ата анамның қасында қалдым деген олардың адамдары жоқ қой Aa, bo, ал болмаса өз бетімен өмір сүріп кішкентай кезінен өзі тіттінектеп тауып жүрген қытайдың баласындай атана керек жоқ ары өз қарға кете береді ата Атана қайда болсын олар жа не әкеде, не шешеді, міз, өзі өзі тұрнады, өзі тапты өзі кетті деген тәрбие солай берілген иә тәрбие берілген ал енді бізде бір мінез болу керек ер азамат бұғына. жалпы мінез керек мінезің болмаса тұлға емессің сен мынау тобыр мен тұлғаны ажырата алмай қазір тобыр анау мынау деп көп адамға сөйтіп баға береміз біздің кейбір ағайындардың өзі де бір халық бір нәрсе не ой бұл тобыр деп кетеміз ал тобырдан ажырағың келсе өзіңді өзгерт онсыз тобырдан ажырамайсың және тұлға болу үшін де мінез болмаса өзіңнің ұстанымың болмаса жалтақ болсаң ананың сөзін бір сөйлеп мынаған бір сөйлеп жаңағы мен сияқты қатын қылықты мамандықты өмірге де алып келетін болсаң онда сен тұлға емессің соңғы кезде әлемде енді ол басқа мемлекеттерге жанама әсер етуі мүмкін мүмкін мүлде әсер етпеуі мүмкін бірақ қазақтың намысына тиген жағдайлар болып оны әлгі британдық әртіс борат жасап осындай кезде біздің өнер адамдар тарапынан ешқандай ә, соған қарсы айтылған немесе елді бір осы өзіміздің намысымызды қорғауға шақырған әңгіме естілген жоқ неге аға әркім өзінше бағалаған шығар ө, жалпы маған да аса бір бораттың сол шыбын шаққандай әсер еткен жоқ ә. Ә, жаңағы одан кейін барлығы ту жамылып шыға келді иә кереметпіз деп біз өз туымыз деп барлығы сосын мен фейсбук әлеміне жаздым соны анау анекдот бар ойа ана орыс сізге айтпағанда айтты өйті бүйтті ғой деген кезде өй қорықпа мен қалтама салып қолымды шығарып біздің ені сол ту жамылып алғанымыз сол сол қылық сияқты ғой қалтамызға қолымыздыжу айналып кетейін туды құрметтесең оған дейін қайда қалдың қазақстан шоколадын жейміз ғой тудың суреті бар иәшін жеп алғанін қағазын ұмып тұрып тастай саламыз да мына жақтан туды алып жабыла саламыз қайсыы анау анау ту емес пе жаңағы шоколадын жеп қағазы тастайсалан ол туға жатпайды мына шүберек ту ма құрметтейтін болсаң шоколадтың қағазынан бастап құрметтеп жинап қойған адамды көрсетші маған үйіне мына қазақстан шоколадын жеп едім мына қағазын жерге тастамаймын тұрады деп кітаппен бірге абайдың кітабымен бірге шоколадтың қағазы тұр ма кімнің үйінде тұр ешкімнің үйінде жоқ ал енді мақтандық отыз елдің қатарына келдік енді елу елді басып озамыз деп экспо өткізген мемлекетпіз біз әлемге атымыз шыққан сөй бір ақымақ актердің сөзіне бола егер шын алда келе жатқан ел болсақ ол бізге әсер етпеу керек еді ғой е айта береді біз қазір дүниенің алдында кележатырмыз ғой сөйтіп мақтанған біз бәленбай елдің алдында тұрмыз біз қазір жайнаған елміз біз қазір сайраған елміз деп мына телевизордан кереметті көрсетіп жатқан ел екенін білетін адам туға оранбау керек ең алдымен сөйтіп мақтанғандар оранды туға және соның сойылын соққандар оралды одан кейін басқа халық солардан үлгі осы дұрыс екен ғой жатыр әй сенің деңгейің шынында да экспо өткізіп әлемді таңқалдырып байқоңыр ұшып жатқан ғарышты мойындатқан мұнайда фонтандай атып жатқан мемлекетте тұрып бір қайда да қаңғыған әртістің сөзіне несіне намыстанасың шын дамыған ел болсаң отыз жыл қазақстанды аралап жүр оралдан анау жәнібек жәңгір ханның ордасына баратын 500 шақырым жолды білді ана ордаға баратын адамдар шоқалақтап әрең барады отыз жылда сол жерге асфальт төсей отырып бағанаға намыстан тура турағанша барып ана жаққа екі күкрек асфальт салшы өзімізді өзіміз күнде масқаралап өзімізді көшеде дәл осы жерден аға шын намыс пен жалған намыстың ара жегі ажырап кетеді ажырады ғой енді неге өнеге несіне өйтіп мақтанамыз егер менің мынау осы дүниемді мына сендердің арнаға кесіп тастамайтын болса мен де айтатын нәрсені қазір айтып отырмын мінекей мен өзі ұстаным мен таң қалдым мен осыны барлық жерге мен гастрольмен сол елдің бәрін көрдім вертолетпен бізге елбасы вертолетпен келіп осы жаңағы қардың ордасын көріп кеткен деп суретіліп болған болды демек тек вертолетпен баратын ел ма сол неге жоқ оның сол облысты басқарғанның барлығы депутат мәслихаттың депутаты болып қазір астананың әкімі болып отыр шаң тозаңда аудан әлі жатыр өз елімізге отыз жылда кішкентай кішкентай жақсылық жасап бере алмай отырып біреу біздің туымызды тұғы, өсіп киіп алыпты деген не намыс ол мен оны түсінбеймін сондықтан оның өйткен нәрсесі жындының айтқан сөзі сандырақ сияқты қабылдау керек болды. шын, шын өзіңді құрметтейтін өз ұлтыңды құрметтейтін адам болсаң оған сондай көзқараспен қарамай қой а көңіл аудардың ба ол оған қосымша жарнама әне мен үшін қазақ күйініп жатыр өртеніп жатыр ол одан арманасып жатыр қазір бір мемлекетті әуреге салып қойды бір апта бойы бір ақымақ сіздікі де дұрыс секілді бір ақымақ бір мемлекеттің игі жақсының бәрін туға оралдырып жындылар ұқсап көшеге шығып билеткізіп қойды бір ақымақ негізі асқар аға Ө, театрдың әзіл сықақтың астары қоғамдағы кемшілікті түзеу соған үндеу беру түзелсе түзелсе <laughs> енді бағана қайтылған 30 жылда жасалмаған істерді елге көрсету үшін амалдар жасалған шығар өз тарапыңызда? жасадық қой барлығын сахнадан қаншама дүниені айттық Бұл жұрт мына тілмен айтысып жатқан кезде теріс қақпай атам заманда тіл дүниесін айтып жүрдік одан кейінгі қазір айтып жүргендер жұрт таңқалып тамсанады ой ана ба, кеше әзілмен анаы сойып тастады нені сойып тастады тілді э, деп мен ана архивті ашып көрсетемін міне біз мынаны жиырма жыл бұрын айтыппыз деп мә мынауыңыз керемет қой бұны неғып қазір сахнаға шығармайсыз дейді мен қайдан білемін қазіргі телеарнаның көпшілігінің басшысына мен форматта емеспін менің заманым менің әзілімнің заманы өтіп кеткен қазір аналардың заманы жайдарманның заманы солар айтса өлтіріп айтып жатыр қырып жатыр дейді сондай күлкі керек менікіндей дүние керек емес мен сені сенің арнаңа келіп сөйлеп отырғандай басқа кез келген арнада өстіп айтқан әңгімемнің жүз пайыз эфирге шығатын шықпайтынына күмәнім бар шығарамыз 100%? Ә, мысалға деймін иә ә? сондықтан ол осылай ғой бәрі тәрбиеге келіп тіреліп жатыр ғой әңгімеміздің бәрі <coughs> театр көп болса түрме азаяды деп шерхан ағамыз айтқан бір театр ауылды жерде ашылып оған бір 15 адамдық штат берілсе сол театрға киім тігетін тігіншіге де жұмыс табылады соған қылыш найзасын жасап беретін ұстаға да жұмыс табылады соларға анда санда беретін пенсионерге де жұмыс табалады дұрыс соны үлкен өндіріс ашылып жатыр деп ойлап сол санасына жетпей жатқан азаматтар бар соны その әлде тормоз болып анау мынау мына бюрократияның буындырған дүниесі аз болса екен солар қандай тәрбие көрген осы бір бюрократия деген кейде сондай жыным келеді мына тәрбиенің барлығын біз сияқты өнер мен әдебиет жағалағандардан сұрай бермей кейде солардан да бір сұраңдаршы не айтар екен менің yes. тілегім сол рахмет асқар аға әңгімеңізге еңбегіңізге береке тілеймін рахмет қазақ өсіп өркендеу үшін әкелердің ірлігі сөз мен ісінің бірлігі керек сондықтан сөзімізге серт ретінде қарайық қымбатты әкелер эфирде есендікпен жолыққанша